Алматыда көліктердің мемлекеттік нөмірлерін ұрлаған күдікті ұсталды. Осыдан бір апта бұрын мегаполиске табыс табу үшін келген қылмыскер жеңіл жолмен күн көруді ұйғарған. Ол тұрғын үйлердің аулаларында бөтен көліктердің мемлекеттік нөмірлерін шешіп алып, иесіне көліктің алдыңғы әйнегіне 10,000 теңгеге сатып алу туралы ұсыныспен хат қалдырып отырған. Күдікті кінәсін мойындап отыр. Қазір оның басқа осыған ұқсас ұрлықтарға қатысы бар жоғы тексерілуде. Айта кетейін, күдікті бұған дейін де дәл осындай жұмысқа әрекет үшін екі рет қылмыс жауапкершілікке тартылған. Регистрацион номерлерін, мәшинелерін шешіп, одан кейін хозяйларынан соң қайтару үшін ақша сұраған. Қанша нөмір саттың? Жетеу.